Баршаға сәлем, сіздермен бірге мен Дорамшик ағай. Бүгінгі видео 2024-те шыққан оңтүстік кореялық Побег фильміне арналады. Видеоны бастамас бұрын лайк басып, пікір қалдырып, арнама жазыла кетіңіздер. Алдағы уақытта көптеген дорамаларға, оңтүстік кореялық, қытайлық фильмдерге міндетті түрде обзор болады. Орысша айтқанда пересказ. Олай болса бастайық. Фильм бізді солтүстік Кореяға алып барады. Мұнда бас кейіпкер жігіт Гёнам 10 жылдан бері әскерде отан алдындағы борышын орындап жүреді. Оның ең басты арманы да, мақсаты да оңтүстік Кореяға қашу. Ол күн сайын жақсылап дайындалып, бар ойы солтүстік Кореядан қашу. Ол барлығы ұйықтап жатқан кезде тұрып, күнде дайындалып жүреді. Мина жоқ жерлерді, адамдарға кезігіп қалмайтын жерлерді тексеріп, барынша дайындалып жүреді. Тіпті арнайы картада құрып алады. Гёнамның әкесі одан кейін 1 жыл бұрын анасы өмірден өтеді. Ал ол 10 жылдан бері әскерде жүреді. Егер мен қателеспесем, солтүстік Кореяда отан алдындағы борышы 4-5 жылға дейін барады, ал мұнда фильмде 10 жыл деп көрсетілген. Содан Гёнам қашам деп жүрген кезде тағы бір жігіт оның жоспарын біліп қойып, бірге қашуға ұсыныс айтады. Алайда жігіт бас кейіпкерден жалғыз өзі қашып бара жатып ұсталып қалады. Жаңа қашуды ұсынған жігіт. Сонымен Гёнам оны тоқтатуға тырысқан кезде ол да бірге онымен ұсталады. Екеуі де дезертир, екеуінде өлім жазасы күтіп тұрады. Барлығы екеуінің де дезертир екеніне сенімді. Алайда сол кезде ұлттық қауіпсіздіктен адам келеді. Сол кезде ол Гёнамның оны ұстауға тырысқанын айтып, бірден 2 дезертир барын хабарласақ дұрыс болмайды дейді. Ұлттық қауіпсіздіктегі бұл адам кезінде Гёнамның әкесін де, Гёнамды да танитын болып шығады. Таныстық көмектесті десек те болады. Сол кезде ол Гёнамды батыр етіп шығарып, үлкен командирлердің сауық кешіне алып барады. Олармен бірге суретке түсіп, дезертирді ұстамақ болған адам секілді болады. Сол кезде ұлттық қауіпсіздіктегі адам Гёнамға өзінің көмекшісі болуға шақырып, жанына көшіруін сұрайды. Бірақ бұл оған ұнамайды, өйткені мұнда келсе, оны оңтүстік Кореяға қашу одан сайын қиындай түседі. Гёнам пропуск алып жүрген кезде басшының кабинетіне байқамай кіріп, оған печет қойып болады. Ол сыртқа шығып, мұнысы оның сыртқа шыға алу үшін. Мас болған командирлерді көмекшілері алып кетеді. Сол кезде есігі ашық көлікті Гёнам тауып алады. Мас болған командирлердің бірін алып, содан сауық кештен шығып кетеді. Одан кейін мас болған командирді далаға лақтырып, өзі қашуды жоспарлайды. Бірақ оның жанармай бітіп қалады. Сол кезде әскери азаматтарға жолығып қалады. Ол өзінің ұлттық қауіпсіздіктен екенін, құпия тапсырмада жүргенін айтады. Содан ол ұлттық қауіпсіздік адам болып бір жерге барады, түрме сияқты жерге. Сол жерде ол бағана қашпақ болған жігітті кездестіреді, яғни дезертирді одан жауап алу керек деген сияқты алып кетеді. Бірақ өкініштісі, қастарына қоймай 2 әскери адам қосылады. Әскеридің бірі ұлттық қауіпсіздіктегі адамға хабарласып, өзіне көмектескен ұлттық қауіпсіздіктің адамы оны біліп қояды. Ол Гёнамға тезірек қайтуды тапсырады, бірақ ол бас тартады. Көлікте төбелес жүреді, бір әскери өліп қалып, Гёнам дезертир жігіт екеуі қашады. Алысқа қашу қиындай түседі, өйткені ұлттық қауіпсіздіктегі адам 3 көлік болып кетіп алады. Гёнам өлген адам сияқты жатады да, сосын дезертирмен бірге тағы қаша жөнеледі. Көліктегі әскерилердің бірі тірі, ол ұлттық қауіпсіздіктегі адамға әлі олардың қашқанын ешкім білмейтінін айтады. Сол кезде оны ұлттық қауіпсіздіктің адамы өлтіріп тастайды. Қашқын екеуі жүгіріп суға түседі. Судан шығып аман-есен қалады. Сол кезде екеуі қарулары бар 10 шақты адам ұстап алады. Олар кім екендерін айтады. Сол кезде дезертир түрмеде бірге отырған жігіт туралы айтады. Ал ол жігіт сонда қыздың інісі. Сондықтан олар бірге жүреді. Ал 10 шақты адамдар өз ауылдарынан кетіп қалған жандар. Ұлттық қауіпсіздіктегі адамы әрине өз миссиясын тоқтатпайды. Өзінің адамдарымен бірге 2 қашқынның ізіне түседі. Бұл жақтан ешкім тірі шықпайды да деп іздей береді. 10 шақты адам бұл екеуіне көмектеседі, екеуі әрі қарай да қашады. Бірақ дезертир жігіттің аяғына оқ тиіп қалады. Сосын фильмде сәл-пәл ЛГБТ темасы да бар. Ұлттық қауіпсіздіктегі жігіттің телефонына
иттің баласы, которого я любил деген адам хабарласады. Иттің баласын орысша аударып аласыздар. Ал ол жігіт болатын. Онымен сөйлесіп болғасын, ұлттық қауіпсіздіктегі жігіт қатты ашуланып, өз адамын өлгенше ұрып соғады. Екеуі қашып келе жатып, дезертир жігіт құлап кетеді. Ол әскерилердің базасы болатын. Сол жерде екеуі әскерилер сияқты жүреді. Жаңағы ұлттық қауіпсіздіктің адамы келіп, екі адам қашып кетті. Екеуін қалайда ұстау керек дейді. Ұстаған адамға марапат берілетінін айтады. Екеуі асханада жасырынып қалады. Ол екеуін тауып алады. Сол кезде Гюнам бензин шашып, орысша айтқанда поджог жасайды. Олар жоғары көтеріліп, әрі қарай қаша жөнеледі. Сол кезде Дон Хёк деген жігіт, яғни қасындағы жігіт, оны атып салады. Ол өліп қалады. Ол Гюнамға анасының затын беріп, оған беруін сұрайды. Ал оның анасы оңтүстік Кореяда. Осы кезде Гюнам қашуын жалғастырады, ал ұлттық қауіпсіздіктегі жігіт те оның ізінен қалмайды. Оның бар қалауы Гюнамды не ұстау, не өлтіру. Гюнам оңтүстік Кореяға жету үшін су арқылы да жүреді, балшыққа да батады, тіпті мина алқабымен де жүреді. Минаны басса өлетінін білсе де, сол жолмен жүре береді. Ол жүгіріп, қалайда оңтүстік Кореяға жету үшін барын салады. Ұлттық қауіпсіздіктегі жігіт оны ұстап алады. Жігіт Гюнамға қайт, оңтүстік Кореяда бәрібір өзгеріс болмайтын алға тартады. Ал ол болса айтқаннан қайтпайды. Сонымен екеуінің арасында төбелес болып, Гюнам қашуын жалғастырады. Оңтүстік Кореяға жетуіне сәл қалғанда ұлттық қауіпсіздіктегі жігіт оны атып салады. Ол тіпті өлім аузында жатады. Сол кезде оңтүстік Кореяның әскерлері келіп, Гюнамды алып кетеді. Біраз уақыт өтеді, Гюнам жазылып шығып, оңтүстік Кореядағы өмірін бастайды. Жазғы каникулға өтінішін білдіреді, гүлін алып, дезертир жігіт берген затты алып, оның анасына барады. Ұлының жағдайы жақсы, ол бақытты екенін айтады. Әрине өтірік айтатыны енді белгілі ғой. Гюнамның жазғы каникулға деген өтініші қанағаттандырып, оны енді шетел күтіп тұрады. Сонымен фильм хэппи-эндпен аяқталады. Осындай фильм «Побег» деп аталады. 24-те шыққан, өте қызық. Менің осы обзорыммен де енді шамалап білдіңіз ғой, қандай фильм екен, дегенмен де көрсеңіздер де болады. Егер обзор ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдыра кетіңіздер, арнама жазыла кетіңіздер. Келесте қандай фильмге, дорамаға обзор күтесіздер, оны да жаза кетсеңіздер болады.